Мемлекеттік қызмет істері агенттігі жылдың үздіктерін марапаттады. Шара мемлекеттік қызметтің оң имиджін қалыптастыруға арналған. Биылғы байқауға қатысу үшін еліміздің барлық өңірінен 600-ден астам мемлекеттік қызметкер өтінім берді. Конкурсқа кемінде 3 жыл мінсіз мемлекеттік қызмет өтілі бар Б корпусының әкімшілік қызметшілері қатысты. Комиссия құрамына қоғамдық бірлестіктер, үкіметтік емес ұйымдар өкілдері, журналистер, тәуелсіз сарапшылар кірді. Финалистер қағазбастылықтан арылу, арнайы тұрғын үй бағдарламасын іске қосу, дебат институтын енгізу, өңірлерде цифрлық бастамаларды дамыту, туристік аймақтарды құру ұсыныстарын берді. Республикалық комиссия шешімімен 30 үздік ұсыныс іріктеліп, 10 жеңімпаз анықталды. Биылғы жылы жылдың ең үздік мемлекеттік қызметші байқауының жеңімпазы атандым. Біз осы уақытқа дейін Алматы облысында өткен байқауда шағын және моно қалаларды дамыту бойынша ұсыныстар енгіздік. Алматы облысы бойынша үздік атанып, осы республикалық байқауға жолдама алдық. Республикалық байқауда мемлекеттік аппараттың қызметін арттыру бойынша ұсыныстар енгіздік. Мен мемлекеттік аппаратқа, мемлекеттік қызметке пікірсайыс қозғалысына келу бойынша ұсыныстарымды енгіздім. Осы ұсыныстарымыз комиссияда жоғары бағаланып, үздік мемлекеттік қызметші деген байқауды жеңіп алдық.